Ассалаумағалейкум баршаңызға, достар, сіздермен бірге мен, әрине, достар, Қазақ Про. Яғни, достар, біздер бүгін көріп тұрғандарыңыздай, достар, Стефиді алдық, достар. Бұл Стефи өте былайынша қызық персонаж. Иә, бұны, достар, қалай алды десеңдер, қалай донат етсеңдер, достар, міне, мен сіздерге айта кетейін. Міне, біздер қазір Стефи дей ма? Стефи қайда, достар? Достар, арнаға тіркелмеген жандар болса, тіркеліп және де подписаться етіп кетейік, достар. Мен Стефиді алдым, әйтеуір, қайда кетті ма? Обновление, достар, өте зың, просто топ обновление айтып кетейін, достар, жестко обновление шыққан. Қазір Стефи жоқ ойнайды, иә, болды, атып тастағаннан жоқ болып кетті. Короче, Стефи, достар, 500 алмазға тұрды, бәрін алдым. Стефи туралы не айтып кетсем болады, достар? Міне, Стефи туралы, міне, бізде яркое убежище дей ма, әйтеуір сөйлейді Стефи, бірнәрсе бірнәрсе дейді. Мына жақта ашатындай бар екен, жоқ, бірақ кіреміз. Создай граффити, они, оно снизит урон от взрывов на 21, нет, ну, и повреждение от пуль на 5% на 8 секунд дейді. Я, достар, бұл урон жасайды екен, яркое убежище деген осындай, достар, бізде Стефи, көріп тұрғандарыңыздай. Өте бірінші, достар, болады. Кейбіреулеріне ұнайды, кейбіреулеріне ұнамайды. Былайынша маған, достар, ұнады, қызықтау екен шамалы. Сосын, достар, Стефиге тағы да, тағы да қосып берді 100 алмаз, сосын тағы 300 алмазға берген нәрсе сіздерге айтып кетейін. Бізде, достар, 300 алмазға берген нәрсе ол бізде мынандай, мынандай, блин, кетіңдерші. Мынандай сумка, достар, осындай сумка берді. Міне, бірінші левел, кітте ғана сумка, екінші левел болады былайынша. Ал үшінші левел өте әдемі екен, достар. Осыны тағы ойнасаң, жестко болады былайынша ше. Ал, достар, сосын тағы да бізге доска берді. Доска өте ұнады, достар, маған. Просто топ қой доска, просто топ, достар. Обновление, достар, кімге ұнады, жазып кете салыңдар. Былайынша обновление болады, бірақ андай тағы да бір кіте нәрсе шығарып тастапты, қаққа шығарған білмейсің, аңғарада бір түрлі. Міне, достар, джекпот деп бәрі өзгерген просто, достар. Жақында, достар, біздер инкубатор ашатын боламыз, сіздердің айтқандарыңыздай инкубаторды ашатын боламыз. Смело айтыңыз, басып кетеміз, және де, достар, арнаға тіркелмеген жандар болса, тіркеліп кетулеріңді сұраймын. Достар, міне, мынандай инкубатор шықты, өте жестко. Оружие золотой, достар, золотой бар екен. Қырық. Бұл көп емес, мынау тез болса екен, әйтеуір. База, достар, өте әдемі, зың. Достар, 2500 беске жеткізген сияқты, достар, өте смело барып. Стефи өте зың персонаж, ұнады маған, сіздерге айтып кетейін. Иә, достар, енді ол мен видео қатты ойнамаймын, просто сіздерге көрсетіп жатырмын. Кім, достар, осы видеоға лайк баспаса, лайк басып кетуді сұраймын. Мен өткен сіздерге кім сіздерге түсіріп тұрмын. Иә, шамалы қызық болса, білесіздер не басатындарыңызды. Иә, достар, сіздермен болған мен, әрине, Қазақ Про, достар. Ал, достар, сау болыңыздар. Пока, пока, чао. Давайте, жігіттер.